Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бұл денсаулық сақтау саласындағы мүдделерді әлеуметтік қорғаудың мемлекеттік жүйесі. Қазіргі уақытта тұрғындар арасында, сондай-ақ жұмыс беруші ұйымдар арасында ақпараттық түсіндіру іс-шаралары ұдайы жүргізіліп келеді. 2022 жылы халыққа медициналық көмекті қаржыландыруға 2049 триллион теңге бөлінген. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру есебінен денсаулық сақтауды қаржыландырудың айтарлықтай өсуі медициналық көмектің қолжетімділігін жақсартуға мүмкіндік береді, дейді басқарма басшысы. Естеріңізге сала кетейік, сақтандыру жүйесі 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап қолданысқа енгізілетін болады. Бүгінде мемлекет 15 санат бойынша шамамен 11 миллион азаматқа жарна төлейді. Бұл ретте қандай қызмет тегін көрсетіледі? Нақтылап кетсек, тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлеміне шұғыл көрсетілетін қызметтердің бәрі жатады. Мәселен, жедел жәрдем, санитарлық авиация, созылмалы ауру бар жандар үшін. Бұл бәріне тиісті. Медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі бойынша жұрттың бәрі бірдей емханаға жүгініп, стационарда емделе алады, диагностикадан өтеді. Жамбыл облысында міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіндегі жарна төлемдері ресми анықталған 70% тұрғындардың саны анықталып отыр. Енді 30%-ға жақын азаматтарымыз өкінішке орай жарналарын төлемегені анықталып отыр. Енді бұл азаматтарға айтатынымыз, мүмкіндік болса жарнаны төлеу өте тиімді. Себебі өздеріңіз білесіздер, қазір медицина жоғары деңгейде күннен күнге дамуда. Әсіресе мына жоғары технологиялық медициналық қызметтеріміз бар. Ол қызметтер өте қымбат. Міндетті әлеуметтік сақтандыру арқылы Қазақстан азаматы ретінде неге қол жеткізуге болады? Қазақстан аумағында өзіңіз таңдаған кез келген емханада медициналық көмек ала аласыз. Сапасыз қызмет көрсетілсе, немесе міндетті әлеуметтік сақтандыруға қатысушысы ретінде құқықтарыңыз бұзылған жағдайда қор сіздің сақтандырылған азамат ретінде құқықтарыңызды қорғайды. Райхан Шәлібекқызы, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.